Алатау ауданында орналасқан қос қоғамдық тамақтан орны мен бір сұлық салоны жабылып қалды. Өйткені ескертпей тексеруге келген мамандар кемшіліктерді көріп жағаларын ұстады. Тазалықты талап еткен топ олқылықтарды түзеуге дейін кәсіпкерлерге қызметін тоқтату керектігін айтады. Санитарлық ережелер кафе, сұлық салон тіпті азық-түлік дүкенінде де сақталмаған. Қауіпті індеттің беті бері қайтпаса да кәсіпкерлер арқаны неге кенге салады? Әріптесім Жадыра Омаржан білуге тырысты. Кірген бойда мониторинг жасап жүрген топ кафенің пандемия кезінде халықты қабылдауға дайындығын тексере бастады. Көзге бірден келушілердің дене температурасын өлшейтін құрылғы мен кезекші маманның жоқтығы түсті. Ал кіреберісте антисептик болмай шықты. Қордағы қолғап, медициналық масканың қызметкерлерге жетпейтіндігі тағы бар, бірақ әкімші тазалыққа жіті қараймыз деді. Жаманын жасырып, жақсын асырғысы келген кәсіпкердің жіберген қателіктерін жою керек деген мамандар кафені жауып тастады. Ал ас ішіп отырған қонақтарға кетуге тура келді. Ауданындағы дәл осы жерде 4 дәмхана бар. Бүгін тексерушілер келеді деген естіген олар жабылып қалды дейді тұрғындар. Өйткені кеше ғана жылдам ас дайындап халыққа қызмет көрсеткен еді. Бұл лағман дайындайтын асхана тексерушілерден қашып құтыла алмады. Тамақтану орнында қашықтық мүлдем сақталмаған. Өйткені кәсіпкер керек емес үстелдерді шығарып тастамапты. Піскен астың беті ашық жатыр. Байлансыз дене қызуын өлшейтін құралды қолданбайтындары көрініп тұр. Өйткені ол ораулы күйі қорап ішіне салынған. Әрбір функциясын сіздер орындауларыңыз керек. Сол жағдайда ғана сіздер жұмыстарыңызды жалғастыра аласыздар. Ал оған дейін сіздер жұмысты тоқтату керек. Келесі нысан сұлулық нысаны болды. Кәсіп иесі термометр алуды қымбатсынса керек, қарапайым дене қызуын өлшейтін құралды қолданып жүр екен. Мамандар оны ауыстырған жөн екенін айтты. Қайтадан жаңғырту дейді ғой, ваз обновление жұмыстарына ескертпе бермеген. Екіншіден жаңағы өздеріңіз көргендей толықтай маскалермен, перчаткалермен, сонген дезинфекциялық заттармен, басқа да жуып тазалауға арналған заттармен толық түрде қамтамасыз етілмеген. Алматының Алатау ауданында бір апта ішінде 70-тен астам нысан тексерілді. Нәтижесінде санитарлық нормалар сақталмаған 35-і халықтың денсаулығына қауіп тудыратындықтан уақытша жабылған. Жадыра Омаржан, Якунжан Ашимжанов, Алматы телеарнасы.